Астанада Қытайдан көшіп келгеніне 6 жыл өткен оралман азаматтық алмақ түгілі қайтадан Қытайға кетуге мәжбір. Полицейлер Жұмабек Мұсаны жаңа заң бойынша тіркеуде көрсетілген үйде тұрмаған үшін айыппұл салып, паспортын Қытайға виза аштыруға жіберіпті. Ал үйінде бір баласымен аяғы ауыр келіншегі күтіп отырған қандасымыз атамекенімнен қайтсем де кетпеймін деп жылап отыр. Оралман мұңын Гүлбану Әниетқызы тыңдап қайтқан еді. Қытайдан көшіп келгеніне 6 жылдан асқан Жұмабек Мұсаның көші-қон полициясын жағалап жүргеніне 10 күннен асыпты. Шетелден келген қандасымыз 6 жылдан бері азаматтық ала алмай жүргені өз алдына шен таққандар енді паспортын да бермей отыр. Базарда сауда жасап күнін көріп жүрген жігітке алдымен полицейлер жетіп келіп сұрақтың астын алған. Артынша Жұмабекке жаңа заң бойынша тіркеуде тұрған үйде тұрмадың, әкімшілік құқықты бұздың деген айып тағып 30 мың теңге айыппұл салыпты. Айыппұлын төлеп паспортын сұрап келген жігіт: полицейлер сенің Қазақстанда қалуға құқың жоқ, қайтадан Қытайға қайтуға тиіссің деген жауап қайтарыпты. Паспорттарымды алып алды, әкетті, бермеді. Енді бүгінгіні сұрап барсам, сізді Қытайға шығарамыз дейді. Сіздің ықтияр қатыңыздың күшін жойдырамыз, қайтадан Қытайға шығасыз, қайтадан Қытайдан осындай документтарыңызды бітіріп келесіз дейді. 6 жыл бойы қағазбастылықтың кесірінен азаматтық ала алмаған Жұмабек Мұсаның Қазақстанда аяғы ауыр әйелі мен баласы бар. Отбасымен Астанада пәтер жалдайды, ал тіркеуге танысының үйіне тұрыпты. Арманым атамекенде тұрсам деген азаматтың құжаты полицейлердің қолына өткелі тіпті көшеге шығудан қалған. Бала шағамды қалай асыраймын деп жылаған жігіт мұндай қорлықты Қытайда да көрсетпеп еді деп отыр. Ешқайда шыға алмаймын. Не жұмыс істейін десем жұмысыма бара алмаймын. Не көшеде бірдеме продукт алып келейін десең, оған бара алмайсың. Өйткені тағы да тексереді, тағы да ұстайды, тағы да алып кетеді. Қолымда құжат жоқ. Құжатсыз жүргендігім үшін тіптен де оларға жақсы болады мен үшін. Ал полицейлер Жұмабек Мұсаны заң бойынша жазаладық, ол тіркеуде көрсетілген мекенжайда тұрмаса, Қазақстаннан шығаруға мәжбүрміз дейді. Талапты орындауға жағдай жетпесе, ол біздің шаруамыз емес, обалы осындай заңды қабылдаған депутаттарға деп отыр. Ал зажылаған қандасымыз қайтадан Қытайға көшіп, тек бір жылдан кейін азаматтық алуға өтініш беруіне болады дейді. Бұл азамат қазір шығу визасын алып, өзіміздің көші-қон полициясынан шығу визасын алып шығып қайтадан кіріп қонақ ретінде бір жыл ішінде қайтадан тапсыруға болады. Бір жылдан кейін қайта тапсыруға болады. Ал отбасы бар оралманның қайтадан Қытайға қайтқысы жоқ. Маған керегі азаматтық пен атамекен ғана дейді. Мен әке шешемді, туыс туғанын бәрін тастап осында келдім. Өз отаным азамат болам деп. Енді осында келсем бұлар қол кет дейді. Мен әйелімді, баламды не істеймін? Жетім қанаға тапсырам ба баламды? Көші-қон полициясына берем ба баламды, әйелімді сіздер асырайсыздар деп. Азаматтық алмақ түгілі Жұмабек Мұса енді 15 күн ішінде өз еркімен Қазақстаннан Қытайға кетуі тиіс. Егер бұл заңды орындамаса, көші-қон полициясы оны депортация жасауға мәжбүрміз деп отыр. Ал осы Жұмабек Мұса сияқты заңды бұзу деген сылтаумен атамекенінен қанша қандасымыздың қуылып жатқанын ешкім дөп басып айта алмайды. Гүлбану Әниетқызы, Санат Иманғалиев, Информбюро, Астана.